Қайырлы кеш, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернеттен қалай күнделікті табыс табуға болатынын көрсетемін. Назарымызда хайп жоба, телеграм бот, яғни сіз күнделікті 1 доллар 56 цент алып отыра аласыздар. Бұл ақшаны күнделікті алып отыру үшін сізге осы телеграм ботқа ақша құю керексіздер. Ол үшін «Перезарядка» деген басасыздар, мына жақта сеть таңдайсыздар, мысалы, BEP 20 USDT ақшаны осы жаққа, на адрес кошелекқа құятын боласыздар. А именно қанша ақша құямыз десеңіздер, мына жақта VIP деген басып көре аласыздар. VIP біріміз бұл жақта қазір мына номерін көре салайық, қанша екен, 3,9 доллар екен. Яғни сіздер 3,9 доллар құясыздар, соның арқасында табыс тауып отырасыздар күнделікті 1 доллар 56 цент. Міне, мен қазір ғана 1 доллар 56 цент бірінші задачаны істеп, табыс алдым. Яғни «Завершенный» деп кірсем, міне, қазір ғана 1 доллар 56 істеп алдым. В ходе выполнения сізде тұратын болады, орындайсыз. Одан кейін обратный счетчик біткеннен кейін келесі тапсырманы орындап, тағы да 1 доллар 56 цент алатын боласыздар. Ақшаны шешу үшін «Отзывать» дегенге кіріп, мына жақта данныйларды толтырып кетіп, «Подтверждать» деген түймені басасыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарий қойып кетіңіздер. Келесі бейнероликте көріскенше!